Ел қала районнан 200 километр ұзақлықта жайласқан Чұқырқақ Макан бұқаралар жиынына жол алар екенсіз, алдыңғыдан біраз өзгерген, жаңалануларға бет бұрған, жаңаша жасау тәрізіне ие аймаққа куә боласыз. Чұқырқақта бүгінгі күнде 700-ге жақын бұқара жасайды. Олар шаруашылықты кәсіп еткен. Президент пәрманы негізінде темір дәптерге кіргізілген шаңырақларға 1 миллион сомнан қаржылай жәрдем беру нәзерде тұтылған болса, аймақта бір ғана шаңырақ бұндай көмекке мұқтаж екен. Бұл дегені осы орында жасаушы тұрғылар жақсы жасау үшін өздері әрекет ету керектігін жақсы түсінген сияқты. Өзбекстан Республикасы президенті администрациясы, Өзбекстан Республикасы Махалиям шаңырақты қолдап-қуаттау министрлігі, Қарақалпақстан Республикасы прокуратурасы һәм район хакімлігі басқа да мекемелердің бас шыларының қатынасуында аймақта жасайтын халықтың жасау шараятлары жақыннан үйреніліп шығылды. Әзіргідей пандемия шараятында халықтың бәндігін тәмелеу, материалық қолдап-қуаттау бұқаралардың мұражатлерінің өз уақытында һәм тез шешім табу үшін мүмкіншіліктер жарату бойынша пікір һәм ұсынысларын білдірді. Базы бір мәселелер осы орынның өзінде ұнамлы шешілді. Топар ағзалары аймақ тұрғылары үшін қызмет көрсететін ауылдық шпакерлік пункті, 150-ден астам оқушының білім алушы мөлшерленген ұлыма орта білім беру мектебі, 50 орлық мектепке шекемгі білімдендіру шөлкемдеріндегі шараятларды да көзден өткерді. Сондай ақ бірқатар шаңырақларға бірлемші азыға ұқатлық өнімдерді де тапсырды. Құрбан хайт байрамы мүнәсібетіменен жәрдемге мұқтаж шаңырақларға тарқатылып отырған Михыр Мүрубет жәрдемі Қожелі районында да шөлкемдескенлік түрде әмелге асырылды. Өзбекстан Республикасы президентінің осы жылы 27 июл күнгі видеоселектор мәжілісінде карантин дәуірінде кем тәмеленген шаңырақ қатламына азыға ұқаттылық өнімдерді жеткеріп беру ақындағы арнаулы тапсырмасына муапық, район аймағындағы 1398 ауыр шараяттағы һәм өзін-өзі бағу мүмкіняті жоқ шаңырақларға жалғыз басылып қораларға 817 миллион сом мұқдарындағы ақшалай жәрдемдер азыға ұқаттылық өнімдер жәрдем сипатында тапсырылды. Район аймағындағы 4 сектор қызметкерлері темір дәптерде тізімде тұрған шаңырақлардың хал жағдайынан хабар алды. Олардың машқаларын жақыннан тыңлады. Бірінші нәубеттегі азыға ұқаттылық өнімдер жәрдем ретінде берілді. Сақау атам көмек ұлыма халықтық әрекеті бүгінгі күнде халқымыздың беккем ауызбіршілігін өзінде жәмлеген құдіретті күшке айланып үлгерді. Халықты әрқандай шараятта да қолдап-қуаттау болса, әрдайым ітібарда болып келмекте.